Қазіргі заман қыз бала тәрбиесіне ерекше мән беруді қажет етеді. Өйткені қыз баланы тәрбиелеу ұлтты тәрбиелеу деген сөз. Қазақ халқы қыз сөзіне ерекше мән берген, оны әдемліктің, әдептіліктің, жан-жақты сұлулықтың символы деп көрген. Ұлы ғұлама Бауыржан Момышұлының келіні Зейнеп Ахметова былай деп жазған. Қыз баланың бұл өмірдегі міндет парызы зор, әрі ардақты. Ол дүниеге ұрпақ әкелуші ана. Ол жарын күтуші адал жар. Ол ата енесін сыйлайтын қамқор келін деп айтқан. Бұл оны қаласын қаламасын, бұл өмір заңы деп айтқан екен. Сондықтан осы нәрсені біз өзіміздің қыздарымызға тәрбие барысында бойларына сіңіріп тәрбиелеуіміз керек. Өйткені қыз бала бесігінде қандай тәрбие алса, кейін есейгенде де сол тәрбиені өзімен бірге ұшқан ұядан алған тәрбиесін ұшқанда көрсетеді және өзіне пайдалана алады. Енді мынандай сұрақ туындайды. Қазіргі заманда біз қыз баланы қалай тәрбиелейміз деген. Өйткені ақпараттық технологияның мынандай қарқынды дамыған кезінде неше түрлі шетелден келіп жатқан ақпараттар бар, басқа да ақпараттар бар, барлығы қыз баланың тәрбиесіне әсерін тигізбей қоймайды. Қыз баланың тәрбиесін гүл өсірумен теңестіргенді жөн көрдім. Өйткені гүлді өсірген кезде біз не істейміз? Әлсін-әлсін гүлге су құямыз. Оған таза ауа жіберіп отырамыз, иә, терезені ашу арқылы. Одан қала берді топырағын қопсыту арқылы, яғни оның тамырына да таза ауаны жіберіп отырамыз. Және де оның айналасын қоршап кетпесін деп арам шөптерді жұлып отырамыз. Енді салыстырмалы түрде қарайық. Қыз балаға да біз әлсін-әлсін білім құйып отыруымыз керек. Дұрыс білім құйып отыруымыз керек. Тәрбиелеу барысында да біз оған қайдан білім алып жатыр? Иә, қандай білім алып жатыр? Кімдермен сөйлеседі, кімдермен араласады, қандай әдебиеттер көздеріне шолу жасайды, осының барлығына мән беруіміз керек. Ал үйде тәрбиелеу барысында біз мақал-мәтелдерді қолдануымыз керек. Ұлттық психология тұрғыстан тәрбиелеуді қолға алуымыз керек. Ол дейтініміз, аналар өздерінен бастау керек. Өздері кітап оқығанда қандай кітап оқиды, иә, осыған мән беруіміз керек. Сонымен қатар, егер анасы телефон, гаджеттерге көп үңілетін болса, таңертеңнен кешке дейін, оның барлығы қыз балаға осын жалпы бала тәрбиесіне үлкен әсер тигізеді. Ал енді айналасындағы жаңағы гүлдің арам шөптерін жылу дегеніміз, ол қыз баланың айналасында кімдер бар? Ол кімдермен дос, кімдермен араласады, кімдермен араласқанды жақсы көреді, осы нәрсені біз қадағалауымыз керек. Егер де оның айналасындағы адамдар оған теріс әсер ететін болып жатса, біз анықтап жатсақ, оны дер кезінде қолға алуымыз керек. Араласатын адамдар ол телефонда болуы мүмкін, яғни WhatsApp желісінде болуы мүмкін. Оны да дер кезінде анықтап, қадағалап, ізін жойып отыру керек, егер ол теріс әсер ететін адамдар болып жатса. Жалпы, жаңа кітаптар оқу керек деп айтып жатырмын ғой. Анасы үйде өзінен бастап, жолдасы болсын, басқа да балалар болсын, Абай жолын оқығанды мен кеңес берер едім. Өйткені сол туындыда осы қыз бала тәрбиесіне, жалпы анадан алынатын өнеге көп айтылады. Өсіп келе жатқан жас бүлдіршін қыздарға айтқым келетіні, айналайын қыздар, біз жаңадан бері айтып жатырмын мен анада деп, иә, ана тәрбиесі деп. Бірақ та қыздардың өзіне де артатын жүктің өзі ауыр екенін біз түсінеміз. Сондықтан қыздарға айтқым келетіні, ақылды болыңыздар, кітапты көп оқыңыздар, білімге жақын болыңыздар, ұйқышыл болмаңыздар. Үлкенді сыйлау, кішіге құрмет көрсету деген нәрсенің барлығын бойларыңызға сіңіріп өсіріңіздер. Ата-ананы үнемі құрметтеңіздер. Өйткені сіздер біздің тәуелсіз еліміздің болашағысыздар, және болашақ ұрпақты дүниеге әкелер аналарсыздар.